Таң атты ма? Йо, таң атып кетіпті ғой. Тағы да мына мусоркада жатырмын ба? Блин, кеттім, тағы да жұмыс істейін. Кішкене басым ауырып тұр. Ах, басым ай, басым. Кішкене мынандай бутылка жинайық. Кішкене мынандай бутылка жинайық та. О, белім шаршап кетті ғой, белім ай, белім ай, белім ай. Еңкейіп, еңкейіп жинап. Түф. Анда самолет не үшін ұшып бара жатыр екен? Так, бутылкаларды жинап алайық. Мына қараңыздар. Мынау кім? Ойбай, мыналар. Көшенің балалары шығар. Ұрып тастар тағы да. Опа, мынау қандай қыз? Ох, е, танысып алу керек. Әдемі, әдемі. А, саламатсыз ба? Сатушы да әдемі екен. Саламатсыз ба? Я, мен бутылка әкеліп едім. Мынандай, сосын мынандай, сосын бір мынандай. Мұндай сатылмай ма, не? Аман сала салыңыз онда. Аха, жарайды, тағы да келіп тұрамын ғой. Ей, андай бутылка сатылмайды екен. Оны қараңыздар, мына ата. Опа, мынандай сата ма, не? Йо. Достар, мынандай қараңыздар, осындай сатады екен. Ох. Мына кішкене нетіп алайын, бұрышқа барып, иә. Есік жабылсын. А. Боп, нормально, нормально. Салдым. Блин. Басым айналып кетті ғой, басым айналып жатыр. Айбай, басым айналып жатыр. Ё-моё, басым айналып кетті ғой. Сіздерге қаланы көрсетейін деп едім бір. Мынандай кіреберісте осындай да. Мына жақтарын дұрыстау керек. А, қоқыстың жәшігіне түкіріп кетейік. Ха, қыз тұр ғой. Мынандай үстімде киім қайда кетті? Үстімде киім де жоқ қой. Түф. Эх, мында да. Саламатсыз ба? Ё-моё, мынандай қымбат тұрады ғой, мынандай кәдімгідей аяқ киім дейді. Кәдімгідей қымбат. Мынау киінетін жер ғой деймін, иә? Аха. Аралап жүргем, аралап жүргем, тәте. Сасып атсын дейді. Өзін сасық. Так, достар, мәкен мынандай неде барып жүрейік. Түкіріп тастайықшы. Болды, түкіріп тастадым. Кішкене мынандай столовыйлар бар екен мына жақта. Мына жақта пожарныйлар тұрады ғой деймін. Мына жақта тығылып өту керек, ұрып тастайды тағы да. Опа, полицейский. Менде документ жоқ қой, айтпақшы. Ассалаумағалейкум. Так, 5000 теңге. Ё-моё, 5000 теңге алу керек па? Ойбай, ё. Жарайды, аға, рахмет. Соны сұрайын деп білгем. Мәшинелер тұр мына жақта. Мына жақта, ё-моё, жынды қала ғой. Түн батып бара жатыр ғой мына жақта уже. Ё. Мына қараңыздар, қандай қала мына жақта, әдемі қала тұр. Мына не қыл дейді? Комплекс дейді, комплекс. Комплекс екен әйтеуір. Мына жақта заправка ғой деймін. Заправкаға жұмысқа тұрып алу керек. Андай заправка қойып беретін сондай жұмыстар бар. Так, мұнда қыз жүр ғой. Мына кафеде жұмыс істейді ғой, не осы қыз. Барып танысып керек еді. Аха. Айо. Мына жақта тағы да үй бар ма? Почта тасу керек қой онда, мынандай үйден. Кішкене, достар, енді дамып жатырмын, дамып алайық. Үй сатып аламыз. О, белім ауырып тұрған ба? Белім, белім, белім. Тауықтарын мына жақта ұрлау керек қой, ё-моё. Түнде. Ё-моё, достар, түн батып бара жатыр ғой, түн батып бара жатыр, жарайды. Түн батып бара жатыр екен, ұйықтау керек. Ұйықтайын қой.